Ассаламу алейкум, тікелей эфирде сұхбат, және мен Талғат Уәли. Құрметті көрермен, бүгін біз Қазақстанның қорғау саласында қандай өзгерістер қажет деген сақырыпта әңгіме өрбітпекпіз. Ал студиямыздың қонағы елімізге танымал заңгер Марат Советұлы Бәшімов. Арнамызға қош келдіңіз, аға. Сәлеметсіз. Марат Советұлы, енді алғашқы сұрақ жалпылама сұрақ, жалпы құқық қорғау саласында бір қатар реформалар жүргізілді, е? Қазірде жүргізіліп жатыр. Қоғамға қаншалықты пайдасын әкеп жатыр солар? Жоқ, енді мен талғат шындықтан айтып кету керек. Қазір қоғамда да, бір жағынан бірінші, қазір мына интернет саласы сондай болып кетті ғой, кейде ақпарат таратылғанда тез таратылып кетеді. Сол үшін сол интернет таратылғаны ол өзінде мынандай біздің құқық саласына да әсер еткені қандай. Өйткені өзімізді қарап жатырмыз, реформалар өтіп жатыр. Мен мысалы кейде салыстырам, 15 жыл, 10 жыл, 7 жыл, 5 жыл бұрын не болғанын. Қазір қарасаңыздар, сот жүйесінде құқық органдар саласында реформалар өтіп жатыр. Бірақ біз өзіміз сондай адамдардың солай біз жақсылықтыққа тырмысамыз. Қазір былай істеді ме? Мысалы, сот жүйесінде камералар бар, видео бар, анау бар, мынау бар, бірақ біз сонда да айтамыз, жоқ, артаманда болу керек. Қазір әбден баяғыда, мысалы, 15 жыл бұрын, 10 жыл бұрын сот жүйесінде сенбейтін былай қарағанда, арыз да бермейтін. Қазанды қарасаңыздар, арыздардың 1,5-2 миллионға шейін кетіп қалған бір жылда. Бір жылда. Қанша біз 4000 ғана сот жүйесінде жұмыс істейтін судьялар бар, 1,5 миллион деген арыз деген, ол біздің адамза азаматтардың құқықтық сана сезімді көбейтілген деген айтуға болады. Құқықтық сана сезім оянып, сот жүйесіне сенім пайда болып кетті. Сенім ақырындап болып жатыр ғой, әлі. Кеткені ол да бір күнде өзгеретін процестер емес. Сонан кейін міне бүгін бас прокуратурада қорытындылар 2018 жылда болды. Онда да айтып кету керек. Қайрат Қожамжаров төрағасы, өйткені ол да мынандай орган ғой, адам құқықтарын қорғайтын органдар. Бақылаушы органдар. Олардың жұмыстары қандай болды 18 жылы. Оны біз қазір қоғам бәрі де соны танысып жатыр. Онда да айтып кету керек, өзгерістер болып жатыр. Өйткені қандай өзгерістер? Біз ана айтпай қояйын, анау біздің кодекстарда қандай өзгерістер бәрі де. Ол да бәрі де жақсы өзгерістер. Бірақ мынау қарапайым адамға қалай тиеді? Вот соны бізге маңызды ғой. Ер қалай ол? Бүгін мен мысалы естігенім бойынша, ана жылға қарағанда мысалы бас бостығынан айырылатындар бесерегіз азайған дегенге, мен оны өзімді, өйткені түрмеге отырып ұстаған кісілерден кейтім, мысалы әсері жоғары қылмыстарды айтып тұрған жоқ мен. Мынау жеңіл қылмыста кейде бар ғой, біздің қарайсың мынау региондарда, мысалы жүреді ғой, ішкі істердің мысалы, мен сені отырғызамын, сені отырғызамын, түрмеге отырғызамын, түрмеге жеткізгісі келеді, ал бір демесін мысалы жеңіл, түрмеге отырғызған қандай пайда? Сол үшін мен мына бас прокуратураны өткізіп жатқан қолдап отырмын, түрмеге отырғызғаннан көп нәрсе пайда болмайды. Жауапкершілікке тарту керек. Ол жұмыс істесін, ана мынау жеңіл қылмыстарды мысалы. Жеңіл қылмыстар. Тағы да айтып тұрмын. Жоғары қылмыстар емес, кісі өлтіру ана мынау ұзақ емес. Жеңіл. Жарайды, бір рет ұрлап алды мысалы. Жауапқа тарт. Бірақ түрмеге немене отырғызасың. Ол мемлекетке де тиімсіз дейсің. Мемлекетке тиімсіз. Оданша ол 5 жыл жүрсін ана жұмысын істеп. Айыппұл төлесін, бәрін істесін, біліп тұрады, мысалы тағы бір жасаса, оны жазуға тартуға болады деген, ол міне айтатынымыз ғой, гуманизм саясатына, ол керек нәрсе. Тағы да бір, мысалы, кейде заңсыз қамақ қоятындарды көп болды ғой, ол да маған 4 резге азайыпты деген. Оған да, көрініңіз бе, бәрі де кейде анда-санда ішкі істердің жұмысына тіреліп тұрады. Онда да қоғамда да біз интернет саласынан қарап отырамыз. Өйткені одардың жұмыс оңай емес, ішкі істердің полицияларда да, онда айтып кету керек, оңай емес одарда. Бірақ сонда да жылдан жылға елбасы айтып отыр енді, біздің де реформаларымызда, институционалдық реформада біз неге айтамыз? Заң үстемділігі. Заңды қолдану керек, сана сезім, құқықтық сана сезім жоғары болу керек. Сен өз заңды орындашы, одан басқа. Мысалы, мен кейде айтам, біз магазиндерге, супермаркетке барамыз, сен талғат, сұрайсың ба чекті? Мысалы. Жеке өз басым сұраймын, рас. Сен сұрайсың, а мен қарап отырым, 95% чек қарамайды. Мысалы, заң бойынша чекті беру керек, өйткені құжат қой. Сен бірдеме мен ертең жаман жеп қойсаң, денсаулығыңа зиян келтірсе, сен қалай онда ел дейсің? Алғаныңды дейсің. Алғаныңды. Міне көрдіңіз ба? Ол әлі біздің қоғамның алдында сондай сұрақтар туып тұр. Өзіміздің сана сезімімізді көтеріп, сен біреуге анау бермей тұрса сұрау керексің. Бермеген мынадай чекті. Ол маған нету керек деген, ол жайда отырмын ғой. Мен тағы да прокуратура туралы айтып кетейінші. Өйткені ол прокуратураның жұмысы, ол маңызды жұмыс. Біз айтамыз, ол қоғамгердік орган.
адам құқығын қорғайтын орган. Одар көңілді әртеменді тоқтамай, көңілді біздің құқықтарымызды қорғау бөліп отыру керек. Жай қарапайым азаматтар барса, одарды қабылдау керек, одарды жабық болмау керек. Мен де соны айтып отырмын, бірақ кедемін әртеменді айтып кетем. Енді Совет үкіметінде прокурорларда погон болмаған. Одар қаз погон болғанда кішкені халықта қорқып отырады, оны погон, әскерей ма деген секілді ауыл. Біз айтамыз, сондай орган, адамның құқтарын қорғайтын орган. Солды, одар да қорғап жатыр, жұмыстарын әскерей артыменді айтып жатыр. Тағы да, мысалы, бәр салада, жер саласында да, мысалы, статистика туралы айтып біткен, цифровизация дейміз ғой. Ол салаға да одыр өндіртіп бар жатыр, камералардан бәрді, 15 мың цифр бойынша да, олды бәрді тез-тез, не ғой? Орталықтандырған реестр құрды дейсіз ғой? Реестрдар олды. Тағы да одырды, статистикада маңызды ғой, өйткені статистика бойынша да біз қарап отырамыз. Жаңағын өзімді айтып біткенге, өзімді таңғалдым ғой, 5 резге біздер заң бостандығынан айрылмаған деген ол мысалы. Тағы да бір ішкі істерді қозғап отырсақ, ішкі істердің жұмысын енді қоғамда, үкіметте оғанды көңіл бөліп отырады. Одарға енді бәрінде қазір мәшін болсын, камера болсын, бәр жағынан жағдай жасап береді. Жалақысында көтіреміз қазір патруль саласында, енді 65%-қа көп өтеміз деді мәді. Өйткен қайда? Азамат далаға шықты, кіммен кездеседі? Кейде патруль өтіп бар жататты, ей, сен кімсің деп, анаған тиісіп алып кететіндерді болады, заңсыз түрде. Сондайдардан, мысалы, прокуратура көңіл бөліп, қанша дейді, 700, онда емес енді, сол 700-800 кісімі сондайдардан заңсыз түрде ұсталғандардан, одарды прокуратура көмектесіп тодарға. Сондай фактылар көп. Бұл әрине қуантады дейсіз ғой. Қуантады ол. Енді жаңа өзіңізді айтып отырсыз ғой, бүгін бас прокуратура осы ішкі істер органдарына қатысты бір қатар жаңағы кемшіліктердің бетін ашты. Оның ішінде адамдарды заңсыз ұстау, қанау және жауапкершілікке тарту деректері көбейіпті. Неге деп ойлайсыз? Ол енді ішкі істерде біздің ғана мемлекетте емес, тмд мемлекеттерінде бәрі вот өйткені анау бостандығына айырылғанда одарға қандай болатын полицияның өзінде, иә? Сен қанша ұстадың? Вот сол айтамыз ғой, палачная система деген, иә. Қанша? Ей, сен қалай жұмыс істемейсің? Міне қара. Сен қанша протокол толтырдың деп? Протокол толтырдың. Мысалы, одан кету керек. Өйткені жұмыс істеген, а біреу участковый дейміз, иә, өзі жерде жұмыс істейтін. Ол ода ода тыныштық. Ол жұмысын өзін жақсы атқарады. Бірақ ол толтырмай айтпайды, мен осынша кісіні ұстадым, мынша кісіні жауапқа тарттым деген. Сол полиция содан кету керек. Сол үшін де елбасы айтқанда, мынандай басқа методикаға көшу керекпіз деген. Сен халықтың қасында болу керексің, сен жұмысыңды көрсету керек, сенде тыныштық болса ол жақсы. Әзі мені жүгіріп жүріп артынан, сен мені қамайым, сен қамайым деген нәрседен пайда болмайды деген. А прокуратура мысалы, 400-гісінде, біз жаңа айтып кеттік қой, қанаудан. Енді әлі бар ғой сондай процесс, қалай еді, сен соқсаң, сонан кейін оны айтасы мені қалай әділеттік ба, ол әділеттік ба, ол заңсыз түрді. Сон прокуратура, 2018 жылы 400 адамды соған тартты ғой, жауапкершілік, қылмыстық жауапкершілікке. Енді кеткені, біз өзім қанша, мен қанау деген қанау ғой, біліп тұр, оны істеуге болмайды, ол адам құқтарын бұзады. Сен оның қанау жасап отырсаң, ол өзінің істемеген нәрсесін қол-қолдай береді. Біз осы алдымызға дамыған 30 елдің жаңағы қатарына енеміз деген меже қойып отырмыз ғой, президенттің өзі айтып отыр. Бұл орайда құқықтық жаңағы реформалардың, біздің заңның сақталуы және адам құқығының қорғалуда өте маңызды факторлардың бір екендігін ескере кеткен жөн. Осы орайда осы реформалар толыққанды жүзеге асырылып, іске жарау керек дейсіз. Дұрыс айтасыз, өйткені айтып тұр, реформалар да керек. Оны, мысалы, мен және әртүрлі біздің саланы айтып кеттім ғой, прокуратура болсын, ішкі істер болсын, сот жүйесі болсын, басқа, мысалы, мемлекетті органдардың да, олардың бәрінде енді конституцияда тура жазылған ғой. Елбасы тура-тура кейде бастықтарды тұрғызып айтады ғой. Сендер не істеп отырсың, халықпен кездесесіңдер ме, сендер көңіл бөлесіңдер ме, қоғаммен кездесесіңдер ме деген секілді. Өйткені қазірде сол сұрақтар туып тұр, қоғамдық кеңестер бар. Қалай жұмыстарын атқарады, қалай бұдыр мемлекеттік органдармен бірге қарым қатынастар, қандай ұсыныстар беріп жатыр деген. Соның бәрі мен ойымша, сонда азаматтық қоғаммен бірге жұмыста көрек осындай органдар. Дұрыс. Дегенмен бәрі жаман деп айта алмаймыз, шынымен де ішінде қарап отырсақ, жағымды динамикаларда бар екен. Мысалы, қылмыс саны едәуір кеміген екен. Бұл енді не ойлайсыз, президент өткен жылы бір қатар бірінші басшылардың арасында құқық қорғау саласында кадрлық ауыс түйістер жасады, е? Соның пайдасы ма? Жоғалды жаңағы реформалар толық жүзеге асып жатыр ма?
неліктен осы қылмыстың төменді деңгейіне жеттік деп ойлайсыз? Жоқ, енді бірінден де айтып кету керек, нақты түрде ол саясат. Саясат болмаса, я осындай ішкі саясат қандай? Біз модернизация дейді ғой, я? Модернизациядың бір шетелдің сөзі кейде түсінбей қаласың, модернизация да шын айту керек, өзгерту жағдайды. Міне, біздің халықтың өмірдің сапасын көтеру жоғарғы деңгейге деген секілді, иә? Сапасы жоғарғы деңгейге ол бостандығы болу керек. Ол заңмен тұрса, сен оған тиіспеу керексің, иә? Құқық органдар, құзыретті органдар, олар бәрі заң түрде жұмыс істеу керек. Одан артық керек жоқ қой, артық ешкім де сұрап тұрған жоқ. Бірақ сіздің айтқаныңыз әскере дұрыс. Мына елбасының айтқан мынандай институционалдық реформаларда бірінші орында неге қойды ол кісі? Заң үстемділігі. Өйткені онда бәрі орында тұрады. Мысалы, бірін-бірін қалай шешесің сен? Заң бойынша шешесің. Бизнес, мысалы, бизнес, иә? Бизнес пен мемлекеттің арасында қандай шешімдер? Ол да заң түрде шешілу керек. Мысалы, ажырасады әйелмен, иә? Әйелмен, мысалы, ер азамат, иә? Заң түрде шешесің. Мен ойлайтынмын, неге сондай мақсат қойылып тұр заң үстемділігі? Бәрі де заң түрде шешілсе, мына Германияға қайтамыз ғой, иә? Германияда ешкім ешқандай да жүгірмейді. Олар біледі, мынаны орындау керек, бізге де соған келу керек. Мемлекеттік органдар, құқық органдар заңды өздері орындаса, сондай көрсетіп отырса, біздің азаматтар да көрсетіп отырса, депутаттар өздері сондай жұмыстарын көрсетіп отырса, біздің қоғамда да мемлекетте бәрі жақсы болады деп айту керек. Дұрыс айтасыз. Марат Советұлы, және өзіңіз айтып жатырсыз ғой, тәртіп сақшыларының жұмысына қатысты ескертпелер де сындар да айтылып жатыр деп. Мысалы, тәртіп сақшылары қазір қоғамдық тыныштықты қаншалықты сақтауға қауқарлы деп ойлайсыз? Жоқ, енді жұмыстарын бәрі атқарады ғой. Біз кейде мынандай кей кездер дәл осы тәртіп сақшыларының құқық бұзуға барып жатқанында ондай да бар, ондай да бар, иә. Ондай да әскери көп те болады кейде. Сол үшін де біз кейде интернет саласында, иә, фейсбукта біреу кездеседі де жазып жібереміз ғой, иә. А кейде ойламаймыз, что ол бір жерде ғана болады. Біз 1% шығарып, 100% қайландырып жібереміз, бәрі жаман деген. Ол да келмейді, ол үйтіп айтуға болмайды. Өйткені бізді ішкі істер жаңағыны айтып кеттік қой, қанша қаза тапты, иә, басқа кісілердің өмірлерін қорғаймыз деп. Ол да шын ғой енді. Өліп кетті. Өздерінің отбалары бар, балалары бар. Өйтіп айтуға болмайды. Просто мақсат қандай қойылып отыр? Біз бір орында тұра алмаймыз. Технология бәрі өзгеріп бара жатыр. Информациондық бәр жағынан да соған дайын болу керекпіз. Ең басты мына конституция нормаларын орындау керек. Енді сөйтіп жазылып тұр ғой. Азамат ең қымбатты мемлекеттің қазынасы деп. Солай, оның өмірі, оның құқығы, бостандығы деген. Мемлекеттің басы. Бәрі мемлекеттер бірінші орынға адамды, азаматты қорғау керек. Қарапайым азаматтың. Сол ғой мақсат. Өйткені шындығын айтып көрдік, міне кейде айтады Америкада бәрі сақтандырады, Еуропа ондай да өтірік. Онда да азамат құқықтары бұзылып отырады. Просто әр азамат біз бір орында тұрып басқа жақсылыққа тырмысамыз ғой. Жақсы болсын деп айтамыз. Сол үшін интернет арқылы қазір жеңіл болды. Сен құқығың бұзылса фейсбукқа жазып жібересің, бітті. Бірақ кейде ұмытып кетеді. Қазіргі кезде қылмыстық кодекс бойынша сен азамат болсаң, қылмыстық кодекс, әкімшілік кодекс бойынша жауапкершілік боласың, сен өтірік алдасаң деген секілді сондай да үйрену керек. Нақақтан нақақ біреуге жала жабуға болмайды. Дұрыс. Марат Советұлы, жалпы қазіргі таңда Қазақстанның біраз саласында жаңағы реформалар жүргізілді. Оның ішінде жаңағы құқықтық салада, қаржы саласында кіргізіліп жатыр. Бизнес қауымдастықтың қала ахуалына тоқтала кетсеңіз, құқықтық тарапынан қаншалықты қорғалған біздің бизнес? Жоқ, енді осы жылдары бизнес саласында да үлкен өзгерістер болып жатыр ғой, енді оны айтып кету керек. Міне, мен кейде қараймын, қазір заңдардың бәрі дерді, иә? Заңдардың бәрі дері бизнесқа, бизнестің атамекен жағынан, иә, басқа сондай мемлекеттік емес ұйымдардың бәрінен өтіп қолдау бар дейсің. Қолдау бар, қолдау алу керексің сен. Олар қалай? Бүкіл әр қызметкер органдар, мемлекеттік органдар бәрі дерді. Ол біріншіден, заңдардың бәрі олардан өтеді. Заңды олар бизнесқа қарсылық келе ме, келмей ме, қалай немене өзгертеді дегенсің солай. Екіншіден, мемлекеттік органдар, мысалы құқықтар органдары, иә, олар да жағдай жасайды. Мысалы баяғыдағыдай тексеретіндер деген өзіңіз білесіз, бәрі төменгіге айналып кеткен. Бірақ бизнестің өзінде де жауапкершілігі де бар, олар түсінеді қазір. Өйткені жауапкершілік қандай, біз айтамыз ғой, бәрі заңды орындаса, бәрі орында тұрады.
бизнес жағынанды. Бірақ одарға кетерге жасамау керек, бюрократиясын азайту керек. Енді кейін мемлекеттерді бір күнді, бір минутты телефонмен тіркесе алатындарды сонда кейде қарасаң, ойлайсын, бізде де сонда болу керек қой бұлай қарғанда. Бір минут тіркесе алдың, мынандай цифровизацияны олды бизнесқа пайдалану ғой. Онда жағдай жасап жатыр мемлекет. Бірақ біз кейде айтып тұрым, жағдайды жақсылақ-жақсылақ деп кедерік жасамасын бизнесқа. Өйткені бизнестің қандай пайдасы? Ол бюджетқа ақша төлейді, ал бюджеттің ақшасы ертен әлеуметтік салаға келеді. Ол азаматтарға келеді деген нәрсе ғой, солай емес пе? Сол бизнес, орта бизнес, кіші бизнес, жақсы жұмыс істесе, Германияны айтады, Германияда мұнайда жоқтық жоқ мемлекет. А бірақ бәрі кіші орта бизнес, ең даму мемлекет Еуропада. Соған да біз ақырындап тырмысып бара жатырмыз, сондай орта кішке енді кедергі келтірмеу керек деп қысқа соны айта саламын дегенім ғой. Жақсы. Жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, интернет қазіргі таңда үлкен бір ғаламдық күшке айналды ғой, қаруға айналды. Интернетпен кез келген саланы, я болмаса жекелей тұлғаны аспандатып көтеруге болады, және де дәрежесін түсіріп жіберуге болады. Қазіргі таңда бірқатар ведомстволардың басшылары өздері осы әлеуметтік желілерде аккаунт ашып өздері отыратын болды. Бұл қаншалықты құқық қорғау саласын болсын жетілдіруге, яғни азаматтардың арыз шағымын естуге қаншалықты септігін тигізді? Құрметті Талғат, сіз әскери маңызды сұрақты көтеріп отырсыз, өйткені біз айтамыз ғой, артынан обратная связь қалай келеді бізге де сұрақтар. Мысалы, қазір мемлекеттік қарап отырсам, министр болсын, комитеттің төрағалары болсын, олар өздерінің аккаунттары ашыпты көптері. Мысалы, анада қарадым, Алек Шпекбаев, біз айтып отырамыз ғой, ұлттық бюро емес, агенттік, мемлекеттік қызметкерлер, қызмет агенттікті. Оның бұл өзі айтып отыр интервьюда. Міне, мен сол өзімнің аккаунт арқылы қанша ақпарат алып отырам деп. Сол біліп отыр қандай, оны ешкім алдай алмайды. Ол біріп отыр, міне мұны мұнша салада, парақорлық қайда мұна салада. Олдың маңызды қазір, шын айтса интернет деген көп кісілер әлі дайын емес оған. Және өзіңізді дұрыс айтып кеттіңіз, кейде бір кісіні көтеріп жіберуге болады, бір секундта төмендетіп жіберуге болады. Ешқайда да, ол жағынан ол заң түрде қазір сол жауапкершілікке де тарту керек сондай ақпарат дәлелденбесе. А бірақ мына мемлекеттік қызметкерлер кейде оларға, мысалы журналистсіз ғой, өзіңіз білесіз. Аржа жазсаңыз, осындай ақпаратты тез беріңізші деп кетіп бермей қоятындар да бар. Ондай да проблема. Прокуратура онда бақылап отыру керек. Журналистарға көңіл бөлу керек. Өйткені журналистарды прокуратура секілді адамның құқықтарын қорғап отырған не ғой? Сондай өздерінің міндеттері. Сол үшін мынандай қарым қатынастар Facebook арқылы әлемі сондай жоғарғы деңгейге көтеріліп отыру керек. Тамаша, Марат Советұлы, тағы бір сұрақ қалды сізге. Жаңа айттық қой, бизнес құқығына тоқтала кеттік, қаншалықты қорғалып жатқанына. Енді білесіз, өткен жылдан бастап бізде ағылшын сот төрелігі енгізілді. Сол бизнеске не береді? Қазір қаншалықты жұмыс істеп тұр? Ағылшын сот төрелігі біздің жаңағы құқықтық жүйеден қаншалықты айырмашылығы бар? Енді ол да бір маңызды сұрақ, өйткені сұрақтар неге туып тұрады? Неге англдық прецеденттік құқықты біз қабылдамамыз? Бәрі Англиядан басталды ғой. Бизнес дейміз, қаржы, бәрі қаржы саласында. Енді Англия империя болды ғой, Ұлыбритания. Бүкіл дүние жүзінде бәрін ұстап тұрды, колониядар бар болды. Сонан кейін бүкіл бизнесмендер, қаржымен айналысатын бизнесмендер соған сенетін. Англия құқықтық прецедент. Сонан кейін Гонконг болсын, Япония болсын, Америка болсын, бәр жерде сол прецеденттік дейміз, ол сондай соған сенетін құқық. Сол үшін біз Қазақстанда соны дәлелдеп отырғанымыз, бәрді қараңыздар, бәрі оған сенеді. Сонан кейін біз ол бизнесті жоғарғы деңгейге көтереді деп сондай ұсыныстар сарапшылар айтып отыр. Жақсы. Рахмет, тікелей эфир болғандықтан уақыт шектеулі ғой, сондықтан енді аз ғана уақыттың ішінде студиямызға келіп, осы маңызды мәселеге қатысты өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңіз үшін сізге алғыс айтамын. Рахмет. Құрметті көрермен, сұхбат бағдарламасының кезекті саны осымен тәмам.